Сәлем достар, Let's Cook KZ арнасына қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге мерекелік дастарханға арналған керемет салат рецептін ұсынамын. Видео қызық болса, оны соңына дейін қарап, менімен бірге дайындаңыздар. Сонымен достар, бұл салат үшін 1 қайнатылған тауық еті, 100 грамм ірімшік, 3 қайнатылған жұмыртқа мен 200 грамм ананас керек. Ең алдымен тауық етін майдалап турап аламыз. Одан кейін ананасты 4 бұрыш етіп тураймыз. Келесі кезекте ірімшікті үпкіштің майда көзінен өткізіп аламыз. Және жұмыртқаның сарысы мен ағын ажыратып алғаннан кейін екеуін де үпкіштің майда көзінен өткіземіз. Ал енді салат жинап бастаймыз. Бірінші тауық етін салып, оны кішкене тұздап, бетіне майонез жағамыз. Айтпақшы достар, бұл қолдың майонезі, рецепт сілтемесін осы видеоның астында қалдырамын. Одан кейін ананас салып, тағы майонез жағамыз. Ірімшік саламыз және де майонез жағамыз. Жұмыртқаның ағын саламыз, тағы да майонез жағамыз. Және соңында жұмыртқаның сарысын саламыз. Ал салат дастарханда әдемі болып тұру үшін мен оны осылай безендірдім. Салатты осындай креманкада жинайтын болсаңыздар, онда осы құрамнан 4 дана креманка шығады. Ал егер тарелкаға жасаймын десеңіздер, 2 орташа тарелка болады. Достар, бұл рецепт сіздерге ұнаған болса, онда оған лайк басып, пікір қалдырып, дос құрбыларыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Видеоны қарағандарыңыз үшін көп рахмет. Келесі кездескенше аман сау болайық.